Биыл Ақсай көшелері жолдарын жөндеу жұмыстары қарқын алды. Жұмыстар уақытылы басталып, кестеге сай жүргізілуде. Әсіресе жеке сектордың көшелері басты назарға алынған. Шаһардағы батыс, Сепной тұйығы, Балдырған, Мостовая көшелерінде жұмыстар қызу жүріп жатыр. Жауаптылар жолдарды қалыпқа келтіруге қарастырылған аудан қазынасының қаржысы мақсатты игеріліп жатқанын айтады. Келесі сюжетте. Биыл мүлдем асфальт төселмеген, ойдым-ойдым ұңғыл-шыңғыл болған көшелерге назар аударылуда. Көше тұрғындары сым көтермейтін жолдың нашарлығын айтып, жауаптыларға талай шағымдарын жеткізген. Енді міне бұл қиындықтар артта қалды. Көшелерге тас төселіп, асфальт жабылып жатыр. Біздің көшеде өнебейі жаңа деген қар жиналады, көп су көп болады. Үйіміз деген суға көп кетеді. Мысалы, мына жақтарымызда деген су кәдімгі жиналатын жеріміз бар, сол ауламыздың іші деген судан толып тұрады. Әйтеуір қазір деген Аллаға шүкір осы жол салып жатыр, көп-көп рахмет акиматқа. Мына жаяу жүргін жер жасап жатыр, мына жақтан деген су ағысы жүретін жасап жатыр. Оның бәріне де енді көп-көп рахмет, енді басқа не айтамыз. Мамыр айының басында басталған батыс көшесіндегі жол құрылысы жұмыстары тамамдала келді. Мердігер осы айдың аяғында барлық жұмыстарды аяқтамақ ниетте. Тұрғындар болса, жұмыстың сапалы жасалып жатқандығына қуанышты. Мен енді осы 20 жылдан бері осы батыс көшесінің тұрғынымын. Енді шындығын айтқанда осы 20 жыл ішінде біз көп деген қиындықтар болды осы жол мәселесіне байланысты. Енді көбіне мынау көктем, көз мезгілдеріне балаларымыз мектепке барады, әртүрлі үйірмеге барады, өзіміз жұмысқа барамыз. Шындығын айтқанда жолда жүру, аяғымызды алып жүре алмаймыз шындығы келгенде. Енді биылғы жылдан бастап осы жол мәселесі шешіліп жатыр. Біз өте қуаныштымыз, осы көше тұрғындары атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Улица. Бұл жерде бір шақырымдай жол жасалды. Екі қабат асфальттан өзге жаяу жүргіншілер жолы да пайда болды. Онымен қоса суағарлар мен 39 дана жарық бағандарда қойылатын болады. Жұмыстарды мамыр айының аяғында аяқтағымыз келеді. Құрылыс материалдары да жұмысшылар да жеткілікті. Шаһардағы номері бірінші мектептің айналасын ретке келтіру тұрғындардың талай жылғы тілегі еді. Өйткені көктем мен күзде балшықтан оқушылардың мектепке кіруі мұң болатын. Әкім жиналыстарында көтерілген бұл жұмыстар оқу жылы аяқтала сала қолға алынды. Бала үшін қауіпсіз емес, өткені көлік қозғалған кезде, су жоқ жермен жүрді, бала сол жермен жүрген кезде өмірге қауіп туады. Осы орайда біз өте қуаныштымыз, жергілікті халықтың ата-ананың ойы, мақсаты қабылданды. Осы жерде бір қуанышты жағдай, біздердің үшінші калитикамызды ашамыз, оның арқасында бала тура үйіне қарай жол жөнекей жүре алады. Және бұл ең бастысы қауіпсіз аймақ болып есептеледі. Ақсай қаласы әкімдігімен биыл 7,7 шақырымды құрайтын 6 көшенің жолын жөндеу жұмыстары қолға алынып, оған жергілікті бюджеттен 630 миллион теңге бөлінген. Жобалық сметалық құжаттары дайын, тек қаржыландыруды күтіп тұрған жобалар да бар. Олардың қатарында Аралтал, Қызылтал ауылына кіреберіс жолдар мен Еңбекші Бөрлі көшелері бар. Соңғы кезде қала тұрғындарымен көтерілетін өзекті мәселелердің бірі 4-ші шағын ауданның жолдарын жөндеу. Бұл бойынша айтатыным, жаңағы қазіргі таңда сметалық құжаттама дайын. Жоба қазіргі таңда сараптамада өтуде. Сараптаманың оң қорытындысын алғаннан кейін қаржыландыру мәселесін жаңағы көтеріледі. Шаһар көшелерін көркейту жұмыстары мемлекеттік бағдарламалар аясында да жүзеге асуда. Мәселен, моноқалаларды дамыту бағдарламасы бойынша Ақсайдағы 8-ші наурыз солтүстік, береке және 7-ші, 9-ші, 11-ші, 12-ші, 13-ші шағын аудандардың жолдарын жөндеу жұмыстары қарастырылған. Бұл өз кезегінде тұрғындардың өмір сапасын жақсартып, шаһардағы көлік қозғалысына ретке келтіруге сеп болмақ. Жөнделіп жатқан жолдар қала көркін өзгертері де сөзсіз. Айым Ғабілбарқызы, Алтынбек Майкенов, Ақжайық арнасы.